нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Облыстық филармонияның өнерпаздары ұлттық домбыра күніне орай қала тұрғындарына арнап мерекелік концерт ұйымдастырды. Петропавлдағы сауда орталықтарында өткен шарада қасиетті аспаппен құлақ құрышын қандырар туындылар орындалды. Алтынай Қазиқан толықтырады. Кезінен жанына сер кеткен. Сегіз сер атындағы қазақ халық аспаптары оркестрінің көркемдік жетекшісі Қайырлы Ғафуровтың өмірі қасиетті домбырамен тығыз байланысты. Ол үш жасынан бастап ағаларының қос ішекте ойнап кешерткенін көріп өсіпті. Содан бастауыш сыныпқа келгенде өздігінен үйрене бастаған. Бүгінде талантты жерлесіміз ұлттық аспапта 60-қа жуық ән орындап 30-дан астам кешертеді екен. 1993 жылдан бастап Көкшетаудағы музыкалық училищеге студент болып қабылданғанмын. Сол кезден бері мінекей осы аспапта үйреніп, осы күнге дейін қасында бірге келе жатыр. Күнделікті сахнаға шықпағаннан кейін кейбір жаңағы әндердің ұмытылып қалатыны болады, күйлердің. Бірақ енді өзім мынау оқытушы болғаннан кейін осы колледжда біздің дарынды балалар өнер мектебінде сол жерде мен осы домбырадан ұстаздық қызмет атқарамын. Сондықтан балаларға үйретеміз, оларға көрсетеміз, енді нота бойынша үйретеміз. Сондықтан да жыл сайын осы репертуарымызды көбейтіп байытып отыруға тырысамыз. Ата бабамыз нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра деп бекер айтпаған. Ұлттық аспабымыз арқылы халқымыздың тұрмыс салтымен, салт дәстүрімен танысуға болады. Бүгіннің өзінде көптеген үйлердің төрінде қасиетті домбыра ілулі тұр. Осыдан ақ оған деген құрмет пен сыйластықтан қарамыз. Қос ішекті аспапты ұмытпай қастерлеу үшін елбасымыздың бастамасымен 2018 жылдан бері ел төңірегінде ұлттық домбыра күні тойланып келеді. Өткізіліп жатқан шара да осы мерекеге байланысты. Ұлттық домбыра күнін біз бүгін осындай тамаша концерттік бағдарлама әкеліп отырмыз. Таңертең сағат 10-да біз достық мол сауық орталығында концерт беріп келе жатырмыз. Енді Сити молда беріп жатырмыз концертті. Домбыра күніне осылай халыққа шығып отырғанымыз, өйткені осы домбыра күні екенін бәрі халқымыз көрсін, білсін деп, домбыраны жақсы көрсін деп. Ұлттық домбыра ол енді насихаттауымыз керек, және де ұлттық домбыра ол біздің символымыз ғой. Тәтті кешертіліп, эстрадалық әндер де шырқалды. Дарында жерлестеріміз бір сағаттың көлемінде сауда орталығындағы жандарға ұлттық нақышта шағын концерт тарту етті. Алтынай Қазиқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.